бисмилляхир рахманир рахим аьхамду ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух үйлену мақсатында қыз баламен кездесуге балама. жалпы үйленемін деп отбасын көтеремін деп шешкен ер азамад ең негізгі екі жолмен болашақ жарын таңдауына болады ең біріншісі бұл сенімді әйелдің сенімді адамның көмегіне жүгіну бұл ер азамат өзінің әпке қарындасы бар жеңгесі бар анасы бар міне солардың арқылы өзінің көңіліндегі қызды сынап байқауына болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйленетін кезде үмісүләйм есімді әйелді жібере деп айтқан екен яғни бұл сөзбе сөз айтатын болсақ ол әйелдің аяғының сіңіріне қара және де мойнының иісін байқа деп айтқан екен яғни бұл арабтардың өзіне тән әдет ғұрыпынан туындап тұрған жайт яғни әйелдің тұла бойының сұлулығы бойындағы мін бар жоқтығын көруді өтінген бұл біздің салтымызда да дәстүрімізде де да кездескен мәселенки өнегелі отбасында қыз тәрбиелеп өсіп келе жатса сол қызды құда айттыру үшін қызды айттырып құда түсу үшін жігіттің әкесі барып сол үйге қонақ болып қыздың әкесімен сөйлесіп мән жайды білгеннен соң егер құда болуды шешсе сол үйдің қызы ұнаса келін етіп түсіргісі келсе сол шаңыраққа өзінің қамшысын іліп кету салты болған бұл соған мағыналас болып келеді екінші жолы бұл ер азаматтың қыз баласымен тікелей кездесіп жүздесуі қызды өз көзімен көруі қызға да өзін көрсетуі хадисте деп айтылған яғни егер сендердің бірің қызды айттырып баратын болсаңдар құда түспек болсаңдар шамаларын кесе мүмкіндік болса қызға қараңдар ол әйелге қараңдар егер әйелдің бойынан үйленуге итермелейтін бір ұнамдық тұсын көре алсаңдар қызды көріңдер деп айтқан яғни бұл ер азамат кейде қыздың тұла бойына қызығып немесе оның мінезіне яки болмаса әдебіне осындай жақсы қасиеттеріне қыздың бойынан таба, таба білсе үйленуге үшін қараңдар деп айтқан сөзі бар ал енді шариғатта қыз баласына қарау тұрғысында көрсетілген талаптар көрсетілген шарттар бойынша қыздың жүзіне қос қолына және тұла бойына қарауға рұқсат етіледі қыздың жүзі оның көркін ал қос қолы оның тұла бойының сұлулығын және де бойын көрумен оның ұзын қысқалығын байқауға болатынын көрсетеді міне осы аталған басты осы екі себеппен қыз баласын айттыруға құда түсуге болады ал енді ұзақ уақыт және де оңашада қызбен кездесу бұл шариғатқа қайшы өйткені бұл жерде ер азаматтың да қыз баласының да ар абыройына намысына нұқсан болып саналады және бұл шариғатымызбан тыйым салынған ал жоғарыда көрсетілген жолдармен өмірлік жарды درست عن قتل اسبوقه من كنت بيرد. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين